Номері 8-ші дәріс. Сақталынатын процедураларды құру. Жоспары. 1-ші сақталынатын процедуралар түсінігі. 2-ші сақталынатын процедураны құру. Сақталынатын процедуралар түсінігі. Сақталынатын процедура мәліметтер қорында жиі пайдаланылатын бағдарлама құрылымы. Ол бөлек файлда емес. Мәліметтер қорында сақталатын арнайы әзірленген сценарий, дұрысында пакет болып табылады. Сақталынатын процедуралардың сценарийлерден айырмашылығы, оларда нақтысында қарапайым сценарийде қолданылмайтын кіріс және шығыс параметрлерді, сондай-ақ қайтарымды мәндерді қолдануға мүмкіндік береді. Сақталынатын процедура серверде сақталатын және орындалатын TSQL бағдарлама кодымен байланысқан жай ғана атауды білдіреді. Ол іс жүзінде оның орындалуын SQL серверде қолдайтын кез келген құрылымды немесе команданы қамти алады. Процедураларды, деректерді өзгерту, скаляр мәндерді немесе толық нәтиже жиындарын қайтару үшін пайдалануға болады. Сақталынатын процедуралар мәліметтер қорларында кез келген деректерге қол жеткізу үшін қосымшаларды пайдалануға тиіс негізгі интерфейс болады. Сақталынатын процедуралар мәліметтер қорына қатынасты басқаруға ғана емес, сонымен қатар қызмет көрсетуді жеңілдету үшін мәліметтер қорының кодтарын оқшаулауға мүмкіндік береді. Серверлік бағдарламалар секілді сақталынатын процедуралар бірнеше артықшылықтарға ие. Сақталынатын процедуралар компиляцияланған түрде сақталады, сондықтан олар пакеттерге немесе сұраныстарға қарағанда жылдамырақ жұмыс істейді. Жұмыс станциясында емес, серверде деректерді өңдеуді орындау жергілікті желідегі жүктемені айтарлықтай азайтады. Сақталынатын процедуралар модульдік түрде болады, сондықтан оларды енгізу және өзгерту оңай. Егер клиент қосымшасы кейбір операцияны орындау үшін сақталынатын процедураны шақырса, онда бір жерде процедура жетілдіруінің орындалуы барлық пайдаланушыларға әсер етеді. Сақталынатын процедураларды мәліметтер қорының қауіпсіздік жүйесінің маңызды компоненті ретінде қарастыруға болады. Егер барлық клиенттер сақталынатын процедураларды пайдалана отырып деректерге қол жеткізсе, онда кестелерге тікелей қатынасу рұқсат етілмейді. Және де барлық пайдаланушы әрекеттері бақылауда болады. Ең бастысы, сақталынатын процедуралар мәліметтер қорының құрылымын пайдаланушыдан жасырады және оған сақталынатын процедурада бағдарламаланған операцияларды ғана орындауға рұқсат береді. Сақталынатын процедуралар параметрлері бар SQL сұраныс, яғни ол қарапайым процедура секілді орындалады. Біз оның атын береміз және параметрлер мәнін сақталынатын процедураға жібереміз. Сақталынатын процедура параметрлерінің мәніне байланысты сұраныстың сол немесе өзге нәтижесін аламыз. SQL серверде сақталынатын процедуралар сервер жағында орындалатын динамикалық сұраныстарды жүзеге асырады. SQL командасы арқылы сақталынатын процедураларды жасауды қарастырамыз. Object Explorer панелінде жұмыс жасайтын мәліметтер қорының сақталынатын процедураларын көрсету үшін Stored Procedures пунктін таңдау керек. SQL тілінің командасы көмегімен жаңа процедураны жасау үшін құралдар панелінде тышқанның сол жақ батырмасын басу керек. Сақталынатын процедураны құру. Сақталынатын процедураларды Grade, Alter және Drop деректерді анықтау тілі нұсқаулары бақылайды. Сақталынатын процедураны құруға арналған TSQL кодының жалпы синтаксисі мына жерде келтірілген. Бұл оператордың құрылымы кез келген create операторының негізінде жататын create object type, object name негізгі синтаксисіне сәйкес келеді. Жалғыз ерекше айырмашылығы бұл процедура немесе proc кілт сөзін пайдалануға мүмкіндік береді. Бұл нұсқалардың екеуі де жарамды. Proc процедура сөзінің қысқартылған түрі. Әрбір процедураның объект
идентификаторларына арналған ережелерге сәйкес келетін мәліметтер қоры шеңберіндегі бірегей атауы болуы керек. Процедураларды процедура ішінде жергілікті айнымалылар ретінде пайдаланылатын берілген деректер типінің data type кіріс параметрлерінің параметр кез келген саны болуы мүмкін. Процедураны орындаған кезде жарияланған формальды параметрлердің әрқайсысына арналған нақты мәндер жіберілуі керек. Немесе кіріс параметрі үшін әдепкі мән дефолт анықталуы мүмкін. Ол тұрақты немесе нөл болуы керек. Бұл жағдайда процедураны тиісті аргумент мәнін көрсетпей орындауға болады. Кіріс параметрлерін пайдалану міндетті емес. Сондай-ақ сақталынатын процедураға бір немесе бірнеше скалярлық мәндерін шақырылған ішкі бағдарламаға қайтаруға мүмкіндік беретін шығыс параметрлерін output деп белгіленген көрсетуге болады. Процедураларды құрған кезде 3 параметрді беруге болады. Процедураны encryption параметрімен құрған кезде SQL Server процедура анықтамасын шифрлайды. Recompile параметрін көрсеткен кезде SQL Server сақталынатын процедураны іске қосқан сайын қайта компиляция жасайды. Execute S параметрі процедураға арналған қауіпсіздік контекстін анықтайды. Сақталынатын процедураның анықтамасының соңында S кілт сөзінен кейін TSQL тілінің бір немесе бірнеше сұрауларының коды түріндегі процедураның денесі дереу орындалуы керек. Drop нұсқауы сақталынатын процедураны мәліметтер қорынан жояды. Alter нұсқауы барлық сақталынатын процедураның мазмұнын өзгертеді. Өзгерістер енгізу үшін жою және жасау нұсқаларын емес, Alter нұсқауын қолданған жөн. Себебі жасау нұсқауы барлық рұқсаттарды өшіреді. Параметрлісіз сақталынатын процедураның мысалы. Ең қарапайым сақталынатын процедура ешқандай параметрлерді талап етпестен нәтижелерді қайтарады. Осыған байланысты бұл қарапайым сұранысқа ұқсас. Келесі мысалда 01.01.2010 жылдан бастап барлық тапсырыстар туралы ақпаратты шығаратын қарапайым сақталынатын процедура құрылады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Жаңа процедураны тексеру үшін жаңа SQL сервер сұранысын ашып, келесі кодты орындау керек. Exec сосын процедура аты. Execute командасы немесе қысқартылған exec көрсетілген сақталынатын процедураны орындайды. Бұл жағдайда сақталынатын процедура ордер кестесінен оның ішіндегі іріктеу сұранысына сәйкес ORDate өрісінің мәні 2010 жылғы 1 қаңтарынан үлкен болатын барлық жолдарды қайтарады. Кіріс параметрлерін қолдану. Сақталынатын процедура белгілі бір процедуралық мүмкіндіктерді ұсынады, сондай-ақ өнімділікті артыруды қамтамасыз етеді. Бірақ көптеген жағдайда сақталынатын процедура көп нәрсеге қол жеткізуге мүмкіндік бермейді. Егер оның көмегімен қандай іс әрекеттерді орындау керектігін көрсететін кейбір деректерді беру мүмкіндігі көрсетілмесе. Атап айтқанда, өткен сақталынатын процедура мен негізгі мәселе оның статикалық болуы. Егер пайдаланушыларға басқа уақыт мерзіміне тапсырыс туралы ақпарат қажет болса, онда процедура оларға көмектеспейді. Сондықтан оған іріктеу кезеңін динамикалық түрде өзгертуге мүмкіндік беретін тиісті кіріс параметрлерін беру мүмкіндігін қамтамасыз ету қажет. Сақталынатын процедураға жіберілетін параметрлер create процедура нұсқауында бірден оның атауынан кейін үтір арқылы көрсетіледі. Енгізу параметрін жарайлағанда параметр атауы деректер түрі және қажет жағдайда әдепкі мәнді көрсету керек. Жалпы жағдайда кіріс параметрлерінің жарайлау келесі түрге ие болады. Ол мына жерде көрсетілген. Кіріс параметрлерін анықтау ережелері жергілікті айнымалы мәндерді жарайлауға ұқсас. Параметрлердің әрқайсысы ет белгісімен басталу керек.
Сақталынатын процедура үшін ол жергілікті айнымалы болып табылады. Барлық жергілікті айнымалы сияқты параметрлерде SQL Server MKBG-дағы жарамды кіріктірілген немесе пайдаланушы анықтайтын деректер типтермен жарайлануы керек. Сақталынатын процедура параметрлері мен айнымалыларды жарайлау арасында айтарлықтай айырмашылық алғашқы рет әдепкіде тағайындалған мәндерге қатысты жағдайда байқала бастады. Ең алдымен айнымалы мен инициализациялау кезінде әрдайым 0 мәндері меншіктеледі және бұл ереже параметрлерге таратылмайды. Нақтысында, егер параметрлерді жариялауда әдепкі мәннің берілуі қарастырылмаса, онда бұл параметр міндетті болуы керек. Және сақталынатын процедура шақырылғанда, оның бастапқы мәнін көрсету керек деп жобаланады. Қарастырылған әдепкі мәнді көрсету үшін деректер типі көрсетілгеннен кейін теңдік белгісін қосу керек. Содан кейін қолданылатын әдепкі мәнді көрсету керек. Бұл пайдаланушыларға сақталынатын процедураны шақыру кезінде параметрдің басқа мәнін беру немесе қарастырылған әдепкі мәнді пайдалану үшін шешім қабылдауға мүмкіндік береді. Шығыс параметрлерін қолдану. Шығыс параметрлері сақталынатын процедураға деректерді шақырушы бағдарламаға қайтаруға мүмкіндік береді. Шығыс параметрлерін анықтау үшін out кілттік сөзі қолданылады. Ол процедураны анықтау кезінде және оны шақыру кезінде де болуы міндетті. Сақталынатын процедураның өзінде шығыс параметрлері локальды айнымалылар болып табылады. Шақырушы процедурада немесе пакетте шығыс айнымалылары қорытынды мәндерді алу үшін алдын ала анықталған болуы керек. Сақталынатын процедураның орындалуы аяқталған кезде параметрдің ағымдағы мәні шақырушы бағдарламаның локальды айнымалысына жіберіледі. Қайтарылатын мәндер арқылы жұмыстың сәтті немесе сәтсіз аяқталғанын растау. Return командасын пайдалану. Кез келген орындауға шақырылатын сақталынатын процедура онда мәнді қайтару қарастырылған ба әлде жоқ па екеніне тәуелсіз мәнді қайтарады. Үнсіздік бойынша SQL Server MKBG процедурасы сәтті аяқталғаннан кейін 0-ге тең мәнді автоматты түрде қайтарады. Сақталынатын процедурадан кейбір қайтарылатын мәнді шақырушы кодқа кері жіберу үшін return операторы қолдану жеткілікті. Оның синтаксисі мына жерде жазылған. Мынаған назар аудару керек. Бұл қайтарылатын мән міндетті түрде бүтін сан болуы тиіс. Қайтарылатын мәндер сақталынатын процедураның сәтті немесе сәтсіз аяқталуын көрсету үшін ғана арналған. Және де тіпті сәттілік немесе сәтсіздік дәрежесін немесе сипатын белгілеуге мүмкіндік береді. Сақталынатын процедурада қарастырылатын жолдар саны туралы деректер немесе идентификациялау мәні сияқты нақты деректерді қайтару үшін қайтарылатын мәнді пайдалану бағдарламалауда жол берілмейтін іс тәжірибе ретінде қарастырылады. Нөл мәнінің қайтарылуы процедураның сәтті орындалуын көрсетеді және үнсіздік бойынша орнатылады. Microsoft компаниясы қызмет бабында пайдалану үшін -99-дан бастап -1-ге дейін мәндерді резервке қалдырды. Жасаушыларға пайдаланушыға қате жағдайды қайтару үшін -100 және одан кем мәнді пайдалануды ұсынады. Return операторының ең маңызды ерекшеліктерінің бірі бұл оның орындалуы сақталынатын процедурадан шығуына және жұмыстың мүлтіксіз аяқталуына әкелу болып табылады. Бұл сақталынатын процедура кодында return операторының орналасқан жеріне қарамастан оның орындалуынан кейін кодтың бірде бір жолы ары қарай орындалмайды. Басқа жағынан сақталынатын процедура кодында бірнеше return операторларының болуына рұқсат етіледі. Ол осы операторлардың орындалуы тек егер осыған кодты орындау процесін басқарудың қарапайым құрылымы әкелуімен жүреді. Қорытындылай келе сақталынатын процедура дегеніміз не? Және сақталынатын процедура арқылы, көмек арқылы сұраныстарды қалай құру керектігі айтылды. Сондай-ақ,
сақталынатын процедуралар түрлері және онымен жұмыс істеу үшін қандай операторлар қолданылатыны туралы баяндалды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.